Біздің әрқайсымызға қарасақ, апта әртүрлі болып өтті, иә? Біздің көпшілігімізге қандай да бір қиындықтар мен кедергілер болды. Ал кейбіреулерімізде кесінше қуанышты оқиғалар, керемет сәттер болды. Мен үшін осы аптадағы қуанышты оқиғалардың бірі сәрсенбі күнгі кеш басқаларға қуаныш пен бата алып келу, бұл мен үшін үлкен қуаныш пен бақыт. Осы аптада қиындықтардың бірі менің WhatsApp аккаунтым блокқа түсіп қалды. Сол себепті маған осы апта кішкене қиын болды. Екінші күні сол кезде маған бір сұрақ келді. WhatsApp аккаунтсыз өмір сүре аламыз ба деген. Мен түсіндім, иә, өмір өтіп бара жатыр, бірақ ол қиын болып кетеді екен WhatsApp-сыз. Бүгінгі үзіндіні оқып, зерттей отырып, менің қиындықтарым біздің үзіндідегі кейіпкерлердің қиындықтарымен салыстырғанда ұсақ түйек екенін түсіндім. Бұл үзіндіде бұл Құдайдың өз жаратылысына деген жігері, үміті, тосын сыйы және адалдығы туралы әңгіме болады. Ефестіктерге 3-ші тарау 20-ші. Бірге Иоанна 4-ші тарау 1-ші 42-ші өлеңдерді оқиық. Иса Жақиядан көрі көбірек шәкірттер тауып шомылдыру рәсімінен өткізіп жатыр деген хабар парышшыларға жетті. Шынында оны істеп жүрген Исаның өзі емес шәкірттері еді. Сондай хабарының парышшылдарға жеткенін білген иеміз Иса Яхудей аймағынан Галилеяға қайта оралды. Құдайдың еркімен Иса Самария аймағы арқылы жол жүруге тиісті болды. Осылай ол Самариядағы Сихар қаласына келді. Бұл қала Жақыптың өз ұлы Жүсіпке мұра еткен қалдырған жеріне жақын орналасқан. Сол жерде Жақыптың құдығы бар еді. Жол жүріп шаршаған Иса құдықтың қасына отыра кетті. Түс мезгілі болатын. Ал шәкірттері қалаға тамақ алуға кеткен еді. Сол кезде құдықтан су алу үшін самариялық бір әйел келді. Иса одан маған ішетін су берші деп сұрады. Самариялық әйел таң қалды, себебі яхудейлер самариялықтармен араласпайды. Сондықтан әйел, өзінің яхудей бола тұра, қалайша менен самариялық әйелден су сұрайсың деген сауал қойды. Иса, егер Құдайдың өзіне не сыйлағысы келген және су сұраған адамның кім екенін білсең, сен оның өзінен су сұрар едің. Сонда ол саған өмір суын берер еді деп жауап берді. Мырза, құдықтан су алатын сіздің ыдысыңыз жоқ, ал құдық терең ғой, онда сол өмір суын қайдан аласыз? Мына құдықты қалдырған арға тамы Жақыптан да ұлсыз ба? Өзі де балалары да малы да осы судан ішкен, деді әйел. Иса оған былай деді, мына судан ішкен адам тағы да шөлдейді, ал кімде кім мен беретін судан ішсе, ол мәңгі бақи шөлдемейтін болады. Мен беретін су оның ішінде мәңгілік өмір сыйлайтын, бұрқылдап жатқан қайнарға айналады. Сонда әйел, мырза, бұдан былай шөлдеп су алуға мұнда келе бермеуім үшін маған осы судан беріңізші деп өтінді. Иса оған барып күйеуіңді шақыр, өзің де кел, деді. Менің күйеуім жоқ, деді әйел. Ал Иса оған, күйеуім жоқ деп шыныңды айттың. 5 рет күйеуге шыққансың, ал қазіргің күйеуің емес. Мұны дұрыс айттың, деп жауап берді. Сонда әйел, мырза, сіздің пайғамбар екеніңізге көзім жетіп тұр. Ал енді біздің ата-бабаларымыз Тәңір иеге мына таудың басында сыйынып нәжат еткен. Ал сіздер сынатын орны Иерусалимде болуға тиістейсіздер. Қайсысы дұрыс, деп сұрады. Иса оған бұлай деді, айтқаныма илан, көктегі әкеге не осы таудың басында, не Иерусалимде сыйынбайтын замандарын келе жатыр. Сендер өздерің білмейтін біреуге табынып келесіңдер, ал біз кімге ғибадат етіп жүргенімізді білеміз, өйткені Құдай яхудилер арқылы адамзатты құтқармақ. Нағыз сыйынушылардың Құдайдың рухына кенеліп, әкеге шындап мойынсынып сыйынатын уақыт болады, ол тіпті жетіп те қалды. Әке өзіне осылай мойынсынып сыйынушыларды қалайды.
Құдайдың өзі рух, сондықтан оған сыйнатындар оның рухына кенеліп, шындықпен сыйынуға тиіс. Сонда ел, Мәсіх деген құтқарушы патшамыздың келетінін білемін. Ол келгенде бізге бәрін ашық айтып береді, деді. Иса, сенімен сөйлесіп тұрған мен соның өзімін, деп әйелге жауап берді. Сол арада шәкірттері қайтып келді. Исаның бір әйелмен сөйлесіп отырғанына таң қалды, бірақ ешқайсысы одан не сұрайсыз, немесе онымен неге сөйлесесіз, деп сұраған жоқ. Әйел су алатын ыдысын қоя салып, қалаға қайта оралды да жұртқа, жүріңдер, менің құпия ісім әрекеттерімнің бәрін дәл айтып берген кісіні көріңдер, ол Құдай жіберген Масих емес пе екен, деді. Сонда жұрт қаладан шығып, Исаға қарай бет алды. Осы екі арада шәкірттері, ұстаз тамақ ішіп алыңыз, деп өтінді. Ал Иса, менің сендер білмейтін тамағым бар, деді. Шәкірттері оған біреу тамақ әкеп берген бе, деп десті. Иса оларға астарла былай, деді. Өзімді жібергеннің еркін іске асырып, оның тапсырғанын толық орындау маған нәр болады. Сендер 4 айдан кейін не егін орамыз дейсіңдер, ал мен сендерге былай деймін. Көздеріңді ашып, егіндіктерге қараңдар, олар жинауға дайын пісіп тұр. Қазір-ақ оқушылар жалақыларын алып, мәңгілік өмірге арналған өнімді жинап жатыр. Біреу еккенді біреу орады деген мақал осы жағдайда рас болып тұр. Мен сендерді маған адам әкелу үшін өздерің еңбек етпеген жерге жұмсадым. Басқалар жұмыс істеді, ал олардың еңбегінің жемісін сендер көріп жатырсыңдар. Сол қаладағы самариялықтардың көпшілігі әлгі әйелдің, ол менің құпия іс-әрекеттерімнің бәрін дәл айтып берді, деп куәлік еткен сөз арқылы Исаға сене бастаған еді. Сондықтан олар Исаның қасына келгенде оның өздерімен бірге қалуын өтінді. Содан Иса 2 күн осы жерде болды. Оның сөзін естігенде тағы көбірек кісілер Исаға сенді. Олар әйелге, біз енді тек сенің айтқаның бойынша сеніп қоймай, оның сөзін өзіміз естіп, шынында дүниенді құтқарушы осы екеніне көз жеткіздік, деді. Осы үзіндіні 4 бөлікке бөліп қарайық. Бірінші басында, Иса мен оның шәкірттерінің таңы қалай басталды. Жолдың ортасында Самарияға келеді, Иса мен оның шәкірттері. Иса туралы әңгіме барлығына жете бастаған кезде. Иса білді, фарисейлер Иса туралы, шәкірттер туралы білген кезде өзінің адамдарын сол жерге жіберген еді. Ол жерде Иса Самарияға келді, сөйтіп ол жерде Иоанн бұл жерде мекен жайларды әдейі белгілеп көрсеткен. Иудей қалдырып Галилеяға келді, деп көрсетеді. Яхудеядан Галилеяға, Самария арқылы келді. Қарасақ, еврейлер мен самариялықтар арасында шиеленістер, қақтығыстар, соғыстар болған, осы. Біздің эрамызға дейін 722 жылы ассириялықтар солтүстік Израиль патшалығына жаулап алғаннан кейін олар еврейлердің көп бөлігін жер аудартты. Және олардың орнына қалған еврейлермен екіге тұруы үшін шетелдіктерді алмастырды. Біз мынау 9-ші өлеңде де байқай аламыз, әйелдің таң қалған, сен қалай менен самариялықтан яхудей бола тұра су сұрап тұрсың деген. И этот конфликт между евреями и самарянами
Осы қиындық, осы соғыстар, қақтығыстар Исаға дейін болды. Біздің заманымызға дейін 400-ші жылы самариялықтар Герозим тауында бәсеке түсе алатын ғибадатхана салды. Еврей көсемі Иоанн Гиркан оны біздің эрамызға дейін 128-ші жылы өртеп жіберді. Енді елесете аласыздар ма? Екі халық өздерімен өздері қақтығысып, соғысып жатқан кезде еврей көсемі Гиркан сол ғибадатхананы өртеп жіберді. Бұл екі топ арасында қарым-қатынасты одан да жаман қылды, жақсартпады. Олар бір үстелдің үстінде бірге отыра алмаған, бірге тамақтана алмаған, олар бір-бірін бір сөзбен айтқанда жек көрген десек те болады. Еврейлер осы елге кірмеген, олар айналып өтіп жүрген, бірақ Иса осы Самария арқылы өтті. Мен елестете алмаймын, мүмкін Исаның артынан ерген шәкірттері мүмкін Исаны бармайық деп айтқан да шығар, кім біледі. Бірақ біз осы историяда, осы тарихта біз Құдайдың қолы бар екенін көреміз. Олар сол Самария арқылы өтеді. Исаның біз осы Самария арқылы өтіп бара жатқан кезде Исаның біз шаршағанын көреміз. Басқа біздің Самариядағы әйел үшін таң басқаша атты, ол қоғаммен ол таңертең ол әйел шығып су алуға бара алмады, өйткені оны барлығы қабылдаған жоқ, қоғам қабылдаған жоқ, ол күнәһар болды. Сондықтан да ол күннің ыстығында суды алуға мәжбүр болды. Көп деген адамдар ол әйелдің күнә жасап жатқанын көрді, білді. Отбасы, діни адамдар барлығы да оны тоқтатқысы келді, айтты оған, сен күнә жасап жатсын деп. Бірақ ол әйел өз басымен өмір сүрді. Күннің ыстығында осы әйел жалғыз келе жатқан еді су алуға. Ол ойлаған да жоқ, кімді кездестіретін. Бір бөтен адамды көрді. Яхудияның адамын көрді. Және де ол білген жоғы өзінің өмірінің қаншалықты өзгеріп кететін. Және де біз осы жерде көре алатынымыз, Иса сөзді өзі бастады. Өзі бастап, өзі алып кетті. Иса оны істемейтін күнәһарларды өзі іздеді.
өйткені біз мына жерден көре алатынымыз, ол әйел Құдайдың жолымен жүргісі келетін әйел емес еді, иә? Ол Құдайға қарсы жүрген әйел еді. Бірақ бұл жерде біз көретініміз, Иса өзі сөзді бастап, бірінші өзі шақырды. Я не искал Бога. Мне не интересна была религия. Когда мне было 14 лет, мама меня пригласила. Менің тарихыма келетін болсақ, мен де Құдайды іздеген жоқпын. Бірақ менің жасым 14-те болды, менің анам алып келді мені қауымға. Мен де осы бөлікке қарап түсінемін. Мен де осы әйел сияқты, мен Исаны іздемеген едім. Біз осылай түсініп қарайтын болсақ, ол біздің барлығымызды сипаттайтындай болып көрінеді. Біз Құдайды іздемейміз, бірақ Құдай бізді өзі іздеп табады. Иса өзі әңгіме бастады, иә, су сұрады. Ол суды өзі де шығарып, керемет көрсете алатын еді. Бірақ ол сол өзі бастап әңгіме айтып, осы жағдайды қолданды. Жохан Иса кездескен әр түрлі адамдарды көрсетеді. Барлығы оған сену үшін. Мен қазір осы Никодиммен ата талмаған әйелді салыстырып айтқым келіп тұр. Екі апта бұрын біз Исаның Никодиммен түнгі кездесуі туралы оқыдық, иә? Иса осы Никодимге түсіндірген еді, иә? Иса рухани нәрселер туралы айтады Никодимге. Адам қалай қайта туылу мүмкін деген сұрақтарына жауап береді Никодимнің. Салыстырып өтейік, Никодим еврей, әйел самариялық. Никодим білімді, әйел білімсіз. Никодим ықпалды көшбасшы болды, бірақ әйел ешкім болған жоқ. Никодим жоғарғы сатыдағы моральдық тұрғыдан адал болды. Ал әйелді қарайтын болсақ, ол төменгі сатыда болды, және де ол әдепсіз болды. Никодим Исаға келеді, түнде келеді, әйел күндіз келді. Никодим баяу және ақылды қонымды жауап берді, иә, Исаға. Ал әйелге келетін болсақ, ол тез және эмоционалды түрде жауап берді, жалғыз болды. Да, біздің қазіргі осы әйелге қарайтын болсақ, ол жалғыз болды. Біз осы бөлікке қарайтын болсақ, Иса екеуін де жақсы көреді, ол барлығын жақсы көреді, сені де, мені де. Ол адамдарды бөлмейді, иә? Барлығын бірдей жақсы көреді. Ол барлық адамдарға іздеуге келді, және де құтқаруға келді. Сегізінші өлеңде, Иоанна 8-ші өлеңде, осы уақытта оқушылар қалаға тамақ алуға барған еді деп айтылған. Иса барлық күнәһарларға тірі су сыйлығын ұсынды. Иә, біз оныншы өлеңге қарайтын болсақ, Иса, егер Құдайдың өзіңе не сылағысы келгенін және су сұраған адамның кім екенін білсең, сен оның өзінен су сұрар едің. Сонда ол саған өмір сүру суын берер еді деп жауап берді. Иә, біз қарайтын болсақ, бұл жерде тірі су, ол жаңадан туылудың белгісі. Егер қарайтын болсақ, діни адамдар
қалай айтушы еді, я? Бірінші өзгер, содан кейін Құдайға келесің деген сияқты. Бірақ Құдай бізге осы сыйды өзі беріп тұр, я? Өзінің мейірімділігімен, сүйіспеншілігімен сыйлық ретінде беріп тұр. Себебі Құдайдың рақымымен Мәсіхке деген сенімдерің арқылы құтқарыласыңдар. Бұл өздеріңнің жетістіктерің емес, Құдайдан келген сый. Сондықтан игі істеріңмен арқасында құтқарылдым деп ешкім мақтанбасын деп айтылған. Бұл сыйлықтың ұсынысынан бірде бір күнәһар алынып тасталынбайды. Иса былай елге айтады, я? Егер Иса ұсынатын суды кімде кім ішсе, ол мәңгілік шөлдемейді. Мен оған беретін су, оның ішінде мәңгілік өмірге ағатын су болады дейді. Тірі су астында Иса келі рух беретін мәңгілік өмірге сілтеме жасалынып тұр осы жерде. Мамыр айында біз Пасханы тойлайтын боламыз. Сол жерде біз еске аламыз, Исаның не үшін өлгенін, не үшін тірілгенін. Ол бізді құтқару үшін өлді және де тірілді. Біздің күнәларымыз үшін барлығын төледі. Біз осы бізге сый екен, сыйлық екен естіген кезде біз түсіну керекпіз. Ол осы үшін өлді, біз үшін өлді. Осы мәңгілік өмірді сыйлау үшін. Бұл жерде ең басты суретте көрсетілген, айтылып жатқан, әңгімеде айтылып жатқан ол тірі су, я? Енді елестетейік, күн ыстық, күн сәулесінен жасымды алмай жүрсіз, я? Сіз қатты шөлдедіңіз. Сағатында бір рет кішкене су ішу үшін сізге біраз қашықтықты жүріп өту керек. Адамдар сонда кішкене су ішіп, өздерінің шөлдерін қандырғысы келеді. Бірақ біз шөлімізді жетістіктерімізбен, мансаппен, отбасымызбен, мүлікпен, балаларымызбен қанағаттандыра алмаймыз. Тек Құдай ғана біздің аш көздігімізді қанағаттандырып, толық сондай қанағаттандыра алады. Иса сарқылмас су көзіне қол жеткізуді ұсынады. Бұл Құдаймен татуласу, рухани толу. Осы кезге дейін ол әйел Исаның не айтып жатқанын толықтай түсінген жоқ. Және ол сұрайды, сол суды Исадан сұрады. Сол кезде Иса былай деді, бұл тірі су сыйын алу үшін сіз Исаның кім екенін біліп, одан сұрауыңыз керек. Самариялық әйел Исаға су берді ме, жоқ па, біз ешқашан білмейміз. Әйелдің тірі су сұрағаннан кейін Иса әйелден күйеуін шақырып, онымен бірге келуін сұрады. Ода енді бір сұрақ туындап тұрда, не жауап берейін деп. Ол терең мағынасы бар сөзге алып келді, Иса. Міне, осы кезде ол әйелдің, біз түсінеміз оның жалғыздығының себебін. Ол айтады, 17-ші өлеңде ол айтады, ол күйеуім жоқ дейді. Сол кезде Иса оған біле алмай дұрыс айттың деп айтады. Она услышала то от незнакомца, чего он вообще не мог знать.
оның бес күйеуімен бірге тұратын адам бар туралы екенін ешкім білмейтін еді. Сол кезде Иса барлығын айтып берді. Сол кезде Иса олардың арасындағы Иса сол кезде әйел Исаның пайғамбар екенін мойындады. Сол кезде Иса былай дейді: «Қазір сен тұрып жатқан адамың, ол сенің күйеуің емес». Біз түсінуіміз керек, бір әйел, бір еркек, олар Құдайдың алдында және де мемлекеттің алдында әйелі мен күйеуі болады. Бірақ бұл жерде ол әйелдің тұрып жатқан адамы оның күйеуі болған жоқ. Әйел Исаның пайғамбар екенін мойындағаннан кейін екінші бір терең сөзге қарай өтеді Құдай Иса. Кейде балаларымызға қарайтын болсақ, мамалы балаларымыз жүгіріп келіп, мам, әкешім, анашым, менде осындай қиындықтар болып тұр деген кезде, біз қараймыз да оның проблема емес екенін түсінеміз, иә. Бірақ тереңірек үңіліп қараған кезде басқа проблемалар бар, басқа қиындықтар бар. Сонан кейін осы жерде осы әйел ғибадат ету туралы әңгімені қозғайды. Не үшін осы ол әйелдің күйеуі, бес күйеуі болды, қазір тұрып жатқаны оның күйеуі емес екені туралы айтып тұрып, ғибадат ету туралы айтып кетілді? Неліктен бұл маңызды болып саналды? Ол әйел мысалы ғибадат етейін десе, ғибадат ететін жері жоқ. Солай, ғибадат пен діни рәсімдердің орны Құдаймен байланыстырады ғой негізінде. Бұл әйел сияқты. Ол Құдай, ол әйел айтып жатыр, мен ғибадат ету үшін мен ғибадатханаға баруым керек, бірақ ол ғибадатхана жоқ деп жатыр. Осы әйел сияқты бізде осы ғибадат ету үшін жаратылғанбыз. Құдай бізді осы табыну үшін жаратты. Бірінші өсиет тек Құдайға табынуға шақырады негізінде бұл. Әр адамның ең терең қажеттілігі. Құдайды мадақтап өмір сүру. Тек қана жексенбі күндері ғана емес, тек қана келі кітапты оқығанда ғана емес. Әр күні, әр қашан бірінші өсиетте айтылғандай тек Құдайға табынуға шақырады. Біз тек қана Құдайға табыну керекпіз. Павел Бриденов в 8 главе описывает греховность людей. Он говорит, они изменили образ Бога. Я Павел айтады, Исаның Құдайдың образын өзгертіп, адамдар басқа нәрсе затты жасап, табына бастады деп. Біз біреуге табыну керекпіз. Біз солай жаратылғанбыз. Біз бір нәрсеге табыну керекпіз. Егер Құдайға табынбасақ, онда біз басқа өзіміздің карьерамызға, мүмкін өзіміздің жұмысымызға, балаларымызға, немесе өзімізге деген сияқты біз табынуға жаратылғанбыз. Сондықтан да егер де ойланып қарайтын болсақ, ең үлкен объект, табынатын объект ол кім? Ол өзіміз біз. Никодиммен осы әйелді салыстыратын болсақ, Никодим үшін бұл сыртқы діндарлық болған шығар. Құдайға лайық, Құдайға лайықты
ал Самариялык айыл үчүн бакытты болуу деген ол сол оңай байланыстар болду. Сондуктан да осы жерде Иса мен сол айыл сол табынуу туралы әңгіме айта бастайды. Бірінші қателік, бірінші объект ол табыну, тек қана Құдайға табыну. Сол объектіні өзгерту керек, табыну объектісін Құдайға қарай бұру керек. Иса сол кезде сол кезде өз өмірін айқышта бер. Сол кезде рух пен шындықта табыну кезі келеді. Бір жерге байланысты болмайды, ол ішіңнен шығатын табыну болады дейді. Рух пен шындықта табыну нені білдіреді? Бұл рухани туылуды бастан өткірген кезде ғана мүмкін болады. Қайтадан туылған адамның киелі рухының өзгерткен күші. Осы рух пен шындықта табыну үшін біз рухани туылуымыз керек. Рухани Құдайдан. Егер де сіз әлі де рухани туылмаған болсаңыз, бүгін соны қабылдаңыз, Исаны қабылдаңыз, сол сыйлықты қабылдаңыз. Осы екі өлеңде біз қалай осы өлеңде не көреміз тағы? Біз табыну керек, біз сыйыну керек, біз Құдай қалағандай, Құдай қалай қаласа солай. Біз оны қайдан біле аламыз? Біз киелі кітапты оқу арқылы Құдай қалай қалайтынын біз біле аламыз. Біз осы жерде қарайтын болсақ, бірінші Исаның өзінің Мәсіх екенін айтқан осы әйел болды, иә, бірінші бөліскен. Қазір осы видеоны қарайық. Я еще не говорил людям, что я мессия. Мен әлі Құдай өзінің Мәсіх екенін дәлелдеп ешкімге айтқан жоқ. Если бы ты поверила мне. Сен бірінші адамсың. Мен егер сен маған сенсең, мен қуанатын едім. Неудачно ты человека выбрал. Я зашел в Самарию, чтобы увидеть тебя. Сен дұрыс адамды таңдамадым. Думаешь, что я случайно? Мен Самарияға сені көру үшін келдім. Сен осы жерге мені кездейсоқ келдім деп ойлайсың ба? Меня все отвергают. Мені барлығы қабылдамайды. Мен білемін. Мессия не отвергнет. Мәсіх әрқашан сені қабылдайды. Ты все это знаешь. Сен осын барлығын білесің. Потому что ты Христос. Өйткені сен Мәсіхсің. Я всем о тебе расскажу. Я на это рассчитывал. Дух истины. Дух истины. Молиться не в горах и храмах. Скоро. Только в сердце. Обещаю. Он рассказал обо всем, что я
сих Самариялық әйел. Құдайға шүкір. Яқ, біз осы жерден көре аламыз, қалай болған. Бұл менмін, сенмен сөйлесіп тұрған, мен мәсіхпін. Осы өзінің мәсіх екен әйелге айтқан кезде, ол әйелдің көздері ашылды. Және де осы Исаның мәсіх екен түсінді. Я біз өмірімізде де осыны көре аламыз, я. Исаның бізге келгенін, Самариялық әйел қуанғанына неге келгенін де ұмытып кетті. Ол көптеген жылдар бойы өмірінің мәнін қанағаттануды, бақытын табуға тырысқан еді. Және де ол тапты дәл осы сәтте. Ал Тәңір иеміз бізге әсер ететін өзінің құдіреті арқылы біз сұрағаннан немесе ойлағаннан әлде қайда көп нәрсені істей алады. Ол тұрысуды алды, ол алғаш рет рухани туылып сөлін қандырды. Ол қалаға қарай жүгіріп кетті. Енді шәкірттері оралды артқа, я. Мәсіхтің шәкірттері Исаны көрді. Ол 34-ші өлеңде былай айтады: менің тамағым мен жіберген жібергеннің еркін жасау және оның ісін орындау. Науқан дайын, егін дайын. Самарияға Исаның Исасыз өзінің шәкірттері баратын беді? Менің ойымша жоқ, өйткені шәкірттері Самарияға барғысы келген жоқ. Бірақ Самарияда өте көп деген адамдар Исаға келді. Сендер осы Яхудия, Самария жердің шетіне дейін менің куәгерлерім боласыңдар деп айтылған. Екі бір-біріне қас жау ел Исаның арқасында, Исада бірге бірікті. Осы Иса әйелдің сенімге келгенін көріп, оны ешқандай тренингқа, ешқандай оқуға жіберіп жатқан жоқ. Оны үйретіп жатқан жоқ. Керісінше, әйел өзі осы Исаны көргеннен кейін өзі үндемей тұра алмайды. Отыз тоғызыншы, қырық бірінші, қырық екінші өлеңдерде әйел не айтты? Келіңдер, көріңдер, менімен осы менің істерімнің бәрін білетін адамды көріңдер деп айтып жатыр. Когда Филипп находит Нафанаила, Нафанаил говорит: ой, что может быть хорошего из Назарета? Біз осы сөзді бір-екі жерде кездестіре аламыз, я. Келіңдер, көріңдер деген. Осы сөзді осы әйел де айтады, я. Менің барлық күнәмді білетін, маған айтқан адамды келіңдер, көріңдер деп айтады. 800 жыл бойы бір-бірімен қас жау болып жүрген адам халықтардың Иса арқылы бірге бір шаңырақ астында бірге үстелде тамақтанғанын көре аламыз.
Және де олар Исаға қалуын сұрады. Екі күнге сол жерде Иса қалды. Көбісі әйелдің сөзінен сенді. Одан да басқа да адамдар сенімге келді. Ең маңыздысы, маңызды мәлімдеме бұл жерде. Ол әлемнің нағыз құтқарушысы Мәсіх екеніне олар сенді. Сондықтан да сеніңіздер қазір осы сәтте. Егер сіз Исаға әлі сенбесеңіз, одан самариялық әйел ретінде де ұқсап, маған осы суды бер деп сұраңыз. Және де Құдай одан да көп нәрселерді істей алады. Біздің сұрағанымыздан да көп нәрсені істей алады. Құдайым, Иса, саған рахмет, Құдайым, осы өлең осы аяттар арқылы бізге барлығын көрсетіп жатқаның үшін, бізге барлығын түсіндіріп жатқаның үшін, осы ізгі хабарды айтып жатқаның үшін, және де осы өлеңдер арқылы Никодимді қалай жақсы көргеніңді, және сол әйелді қалай жақсы көргеніңді, және де сол сияқты басқа барлығыңызды қалай жақсы көрсеткеніңіз үшін рахмет. Құдайым, бізге күш қуат бере көріп, біздің мұңаймауымызға, ары қарай да сеніммен жүрімізге, Құдайым. Оның Иса Масхат мен, әмин.